Сәлем, достар! Сіздермен бірге Қарапайым Қазақ арнасы. Бүгін біз онлайн ойын ойнайтын боламыз Дрим Қазақпен, яғни айтсақ, Вагер матч. Оның бұның екінші бөлімі де шығады. Бүгін біз Қайраттың полясында ойнайтын боламыз. Оның составы мен менің составымды көріп тұрсыздар, тура оған ұқсамайды. Енді кейін жинақтайтын шығармыз. Қазір формасын таңдап алып, біз де форма таңдадық. Енді ойын кетті. Так, достар, анау Гризманды ауыстыр деп қоймай жатыр. Міне, ауыстырдым Гризманды, жылап кетті. Әйтпесе составымыз ровный емес, мындай мындай деп. Сосын Марсиальмен ауыстырып тастадым. Вот, міне, ауыстырады қазір. Умтити, өте үлкен ошибка. Сане, Санеден доп тартып алды. Достар, не істегені түсініксіз. Оның навес шығарғысы келді, бірақ ол крайда ешкім болған жоқ. Қазір бізге қауіпті шабуыл болды, бірақ тым ерте теуіп қойды. Тер Штеген, Самуэль Умтити, Варан, Антони Марсиаль. Бағана Гризманды осымен ауыстырдым. Асенсио, подкат беріп қалмасақ, бірақ подкатымыз дұрыс шықпады. Самуэль Умтити. Ой, өте үлкен ошибка. Қазір бізге гол салмаса екен. Мә, салатын шығар, салатын шығар. Дурацкий пауза бар. И, достар, қателесті Фирмино. Осындай моментте қателессе, онда білмеймін енді. Мүмкін, бізді кешірген шығар ошибкаларымыз үшін. Умтити, Маркос Алонсоға пас. Гарет Бейл, жақсы атака бастауға мүмкіндік. Алайда допты алып қойды. О, Бейл, Бейл, Бейл. Мбаппе жете алған жоқ. Маркос Алонсо негізі атака кететін еді, бірақ офсайд болды. Қазір Санеге жіберу керек допты. Әйтпесе басқа игроктар онша неудобный позицияда тұр. Бірақ сонда да Сане оны допты дұрыс қабылдай алмады. Варан. Ой, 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 ой. Тер Штеген еркек. Кейін негізі бұл соққыны қайтару деген өте қиын іс. Один один келіп тұр. Және Тер Штегенге беретін бағам 5. Достар, бұда менікі взлом болғаннан кейін кішкене лагать ететін бар. Содан кейін ана управлениясы кубка дейтін жерлерде бар. Қазір контратака бастауға керемет мүмкіндік. Марсиаль, Бейл, мына атаканы салмасақ, білмеймін енді. Және де гол, гол, достар, гол! Гарет Бейл. Иә, оның жылдамдығына ешкім жете алған жоқ. Және де бірінші тайм біздің пайдамызға шешілетін болады. Бірінші тайм бітті. Клайн. Вот, бірінші тайм бітті. Енді жалғастырамыз, ешқандай замена керек емес. Мбаппе қателесті. Сане, Варан. Варан деген негізі комодский варан ба, сондай жануардың аты негізі варан деген. Міне, бізге жазып жатыр бір нәрселер ол. Жаман ошибка, достар, бізге салатын шығар. Иә, бұл жерде енді Тер Штегенді қалай кінәлайсың? Өзіміздің ошибка болды, Умтити екеуміздің ошибкамыз. Әйтпесе Тер Штегенге ешқандай жалба жоқ қақпада тұрғанына. Клайн, Антони Марсиаль. Қатып жатыр, қатып жатыр. Сане, Умтити. Ұзақ загрузка болып жатыр. Қисық депті, достар. Ол менен жақсы ойнап жатыр негізі, шынымды айтсам. Маған просто анандай майда шүйлелер ойнап кішкене үйреніп алу керек, формама келіп алу керекпін ойнау үшін. Самуэль Умтити. А, міне, достар, джойстик қайтадан қуып жатыр. Тек пас бере аламын. Ана управлениесі деген қуып жатыр, әрең басқарып жатырмын, шынымды айтсам. Асенсио, Гарет Бейл. Марсиальдің қателігі. Клайн, Маркос Алонсо. Тер Штеген. Умтитиге пас. Маркос Алонсо. Гарет Бейл. Біздегі жалғыз голдың авторы. Управление қуып жатыр, достар. Қуды. Рушиш. Гарет Бейл, давай. Управление қайта қайта қуып жатыр, достар. Түсінбедім неғып екен. Енді оригинал болмағасын шығар. Марсиаль сәл болмағанда допты перехват етіп алатын еді или отбор жасап па. Рафаэль Варан. Мбаппеге пас. Матчтың тағдырын шешіп кете алмадық. Ойын аяқталды дей берсек те болады. Шакири үздік ойыншы депті. Достар, сіздермен болған Қарапайым Қазақ арнасы. Осыны Вагер матчының екінші бөлімін күтіңіздер. Сонымен, сау болыңыздар.